Ал бауырлас Түркияда 18 күнге созылған қатаң локдаун аяқталды. Екі апталы коменданттық сағат пен жаппай вакциналау жемісін берді. Ел президенті вирустың таралуы бақылауға алынған жариялады. Жазда келіп қалды. Демек Түркияға демалуға барғысы келетіндер Анадолы елдегі жағдайға алаңдап отырғаны белгілі. Елдегі соңғы ахуалды тілшіміз Айдос Айшымұлы баяндауға әзір. Айдос, Түркиядағы қазіргі ахуал қалай? Қайырлы күн, Шерхан. Иә, Түркияда бұдан былай қатаң локдаун немесе коменданттық сағат болмайды. Осы апта Түркияда пандемия басталғалы жарияланған ең ұзақ, яғни 18 күнге созылған коменданттық сағаттан бірте-бірте шығу басталды. Ел президенті Режеп Тайып Ердоған 1 маусымнан бастап Түркия пандемияға дейінгі қалыпты тіршілікке көшетінін айтты. Ал жаздың басына дейін карантиндік шектеулердің бірқатары сақталады. Атап айтқанда, күн сайын кешкі 9 бен таңғы 5 аралығында, ал сенбі жексенбі күндері көшеге мүлде шығуға болмайды. Барлық сауда орталықтары мен дүкендер, шаштараздар мен сұлулық салондары таңғы 10 мен кешкі 8 арасында ашық болады. Ал қоғамдық тамақтан орындары ашылғанмен тек тапсырыспен алып кету үшін ғана жұмыс істейді. Ел президенті жазда қалыпты өмірге қайту үшін халықтан осы талаптарды қатаң сақтауды сұрады. Böyle bir bedel ödemeden ең ауыр күндер артта қалды. Бұдан кейін бұрынғыдай қатаң шараларға жүгінбей, сақтық пен тазалықты сақтай отырып, кезең-кезеңмен қалыпты күндерге де жетеміз. Барлық медицина қызметкерлері мен осы күресте қызмет еткен азаматтарға халықтың атынан алғыс білдіремін. Түркияда туристік маусым басталғанмен елге келіп жатқан демалушылар саны өте аз. Жыл сайын ең көп турист жіберетін Ресей және бірнеше Еуропа елімен шекара жабық. Осы мәселені шешу үшін кеше туризм және мәдениет министрі Ресейге кетті. Жақында денсаулық сақтау министрі елдегі туризм саласында қызмет көрсететін барлық азаматтарға екпе салына бастайтынын жариялады. Бүгінге дейін елде барлығы 26 миллионнан аса адамға вакцинаның бірінші компоненті салынған, ал екпенің екінші дозасын алғандардың саны 11 миллион адам. Кеше бір тәулікте вирус анықталғандардың саны 10 мың адам болды. Бұл қатаң локдаун жарияланға дейінгі көрсеткіштен 6 есе аз. Менің айтарым осы, Шерхан. Рахмет, Түркиядан бізбен байланысқа шыққан әріптесім Айдос Айшымұлы.